Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қазыбек би ауданды қылмыстық инспекциясында бас бостандығынан шектелгендер де сонымен бірге шартты жазаға тартылғандар да қатаң бақылау қалды. Сот шешімі бүгін болады, қандай шешім қабылдайды, ол сот қолына береді. Қарағанды облысында жақында мүше қап шығаратын автоматтар орнатылмақ. При инъекционном употреблении внутривенном содержании наркотиков и половой путь через инфекционную сексуальную контакт. Кеше жастары саясаты жөніндегі кеңестің алғашқа отырысы болып өтті. Қазыбек би аудандық қылмыстық инспекциясында бас бостандығынан шектелгендерді сонымен бірге шартты жазаға тартылғандарды қатаң бақылауға алды. Өкінішке қарай айыптылардың көбі өзіне тиісті міндетін орындамайды. Осындай азаматтардың бірі қарағандылық Владимир Врендель. Ол ұсақ қылмыс жасаған үшін 4 жылға бас бостандығынан шектеу жазасы тағайындалған көрінеді. Бекітілген уақытында полиция бөліміне тіркелмеген азамат енді қайтадан сотқа тартылды. Қазақстан Республикасының заңы бойынша қылмыстық жазаға тартылғандар белгілі уақытта полиция бөліміне келіп тіркеліп, мерзімі аяқталғанша тиісті міндеттерін өтеуі тиіс. Дегенмен Владимир Врендель өзіне тағайындалған жазаны ұмытып, тәртіп сақшыларынан қашып жүрген. Қазыбек би аудандық қылмыстық атқару инспекциясы мен оңтүстік шығыс аудандық полициясы бірлесіп, жазықты азаматты тұтқындады. Жаңа ұрлығы жасаған үшін, жаңа тонаған үшін оған сот шешімі берілгені 4 жыл бас бостандығын шектеу түрінде жазасын өтеуге берілгеніз. Осы жаңағы бізге тіркеуге қойылмаған үшін, қашқан үшін жаңағы осы сот шешімі бүгін болады, қандай шешім қабылдайды, ол сотқа береді. 24 жастағы қылмыскердің ата-анасы да ұлдарының кінәсін мойындады. Владимирдің айыптары белгілі болғандықтан жақындарынан ешқандай шағым түспеген. Қазыбек би ауданының соты Рамазан Әлімханов қылмыскердің айыптарын атап өтті. Согласно УКУДА Республики Казахстан по обязательству права и обязанности осужденного по существу представлений вы имеете право давать суду пояснение, представлять другие доказательства. Қылмыстық заңның ұрлық, тонау және сот талаптарын орындамаған үшін үш бірдей баппен айыпталған азамат өмірінің 3,5 жылын түзету режимінде өтейтін болады. Құқық қорғау органдары мамандарының айтуынша, Владимирге берілген жаза басқаларға да үлгі. Қылмыстық жазаға тартылғандар міндеттерін қалыпты орындаса, өздеріне де тәртіп сақшыларына да тиімді болмақ. Жаңабек Нарып, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Ал Қарағанды облысында жақында мүше қап шығаратын автоматтар орнатылмақ. Бастаманы қолға алудың бірден бір себебі өңірдегі житысқа шалдыққандардың өршуі болып отыр. Мәселен, Теміртау қаласының өзінде жыл басынан бері қауіпті дерт 40 адамнан анықталған. Сорақсы сол, инфекцияланғандардың ішінде жаңа туған нәресте де бар. Елімізде орын алатын жұқпалы ауруларға қарсы күрестің қарқыны әзірге көңіл қуантарлық емес. Теміртау қаласындағы житысқа қарсы күрес орталығының көрсеткішіне сай, бүгінде инфекциялық індет қаланың 1300 тұрғынында байқалған. Осы уақытқа дейін оқиғаның көбі есірткіні инемен тұтынушылар арасында тіркелсе, енді олардың ішінде әл-ауқатты отбасы тобынан жұқтырылғандардың санында артуы расталып отыр. Шенеуніктерге мүше қап сатып алатын аппаратты орнатуға ұсыныс жасаған житысқа қарсы күрес орталығы аталмыш құрылғылардың көмегі тиетініне сенімді. Мамандардың сөзіне сенсек, алғашқы автоматтар жастар көп жиналатын жерде, яғни түнгі клубтарда және жатақханаларда пайда болады. Елімізде теңдесі жоқ бұл құрылғылардың орташа бағасы 100 мың теңгені құрайтын көрінеді. Жергілікті биліктің тарапынан құрылғыларды орнатуға ақша бөліне ме, жоқ па, әзірге белгісіз. Аталған автоматтарды орнату үшін арнайы бағдарлама әзірленген. Оны қала әкімі мақұлдады. Негізі бұл мәселе бірқатар отырыстарда талқыланған болатын. Әзірге сұрақ тек қарастырылу үстінде. Әкімшілік тарапынан жауап күтіп отырмыз. Егер ақша бөлінетін болса, оларды міндетті түрде орнатамыз. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин,
офис, балкон или лоджию – это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Қыста қар астында жасырынған шұңқыр жолдар жазда жүргізуші мазасын кетіретін анық. Қуантарлық жаңалық, қаламыздағы ең маңызды көшелердің 60 тас жолы жөнделеді деп күтілуде. Оның алғашқысы да бүгін өз жұмысын Олимпийский көшесінен бастады. Налоги мы платим. За что мы платим налоги? По таким дорогам ездить? Мы больше вкладываем в машины, а налоги-то растут, а дороги-то растут, качества никакой нету. Пускай ремонтируют дорогу. Но я знаю, что здесь отремонтировать ее хватит буквально на год. Потому что качества нет, никто не смотрит за этим, за качеством, за всем. Что я могу больше сказать? Нечего сказать, пускай ремонтируют дороги. Кеншілер шахары тұрғындарының жан айғайының бірі жол мәселесі болатын. Салық төлейміз, асфальттар тегіс емес. Жөндеу жұмыстары жүрсе де сапасыз. Халың жұрттың көңіліне қаяу түсіретінде осы. Жылдағы проблемаға айналған оны әкімшілік тендер арқылы шешуді жөнге салды. Қазынадан миллиардтаған қаражатты жеңіп алған құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі болатын. 60 жолды жөндеуге кіріскендер биыл қыркүйекке дейін 12 көшесін бітеміз деп жоспарлауда. Здесь новшин, здесь будет по системе среднего ремонта. Но мы сделаем с уклонами, чтобы здесь вода не стояла, во-первых, которая является первым источником разрушения. Ну и мы здесь еще и содержанием занимаемся. Эта улица относится к нам. И в зимний период, осенне-весенний, ну, для нас будет легче здесь убирать. Мердігер компанияның басшысының айтуынша, жөндеу жұмыстарына 60 қызметкер мен 15 техника жұмылдырылған. Ну, фрезы, асфальтоукладчики, катки, самосвалы. Так, погрузчики, гридера, все это есть в наличии. 35 жыл қара смаланы көрмеген Олимпийский көшесіндегі асфальттан көліктер бірінен соң бірі жүреді. Кейде әлеуметтік жәрменкелерде осы жерде өтеді. Сондықтан болар, мердігер компания жөндеуді дәл осы жерден бастаған. Ал тұрғындардың тілегі жалғыз. Олар санаулы 12 көшенің сапасы мықты болса дейді. Покрыв эту улицу хорошим асфальтом. Плюс здесь более того социальный вопрос. Когда тут футбольные матчи идут, вы знаете, тут со всей области стоят автобусы. Ну, прекрасно. И я думаю, асфальт будет хороший, раз люди такой работают и убирают. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Хаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Кеше жастар саясаты ісі жөніндегі кеңестің алғашқы отырысы болып өтті. Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Бейсенбай Жұмабековтің төрағалығымен ұйымдастырылған жиында жастар арасындағы маңызды мәселелер талқыланып, оларға жан-жақты көмек көрсету жайлы сөз қозғалды. Жиынға Қазақстан Республикасы президенті жанындағы жастар саясаты ісі жөніндегі кеңестің мүшелері, облыстық басқармалар басшысы мен жоғарғы оқу орындарының ректорлары қатысты. Елімізде мемлекеттік жастар саясатының іске асуына ерекше көңіл бөлінеді. Қарағанды облыс әкімінің орынбасары Бейсенбай Жұмабеков жиналғандарды жиын барысында талқыланатын сұрақтармен таныстырды. Бүгін біз жастар саясаты жөніндегі басқармасы мен білім басқармасының жетекшісі, сонымен қатар әлеуметтік жұмыспен қамту бөлімінің қызметкерлерімен жасайтын қорытындыларымен таныс боламыз. Аталмыш кездесудегі көптеген басты үш мәселеміз талқыға түседі. Соның бірі жоғары оқу орындарын бітіргелі отырған студенттерді жұмыспен қамту. Отырыс барысында облыстық жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқармасының басшысы Мирас Құттыбай өз баяндамасымен таныстырды. Оның тақырыбының негізі қазіргі уақытта жастарды жұмыспен қамтуды атқарылып жатқан іс-шаралармен туындайтын қиындықтар және оларды шешу жолдарына бағытталды.
ряд мер, в основном в рамках государственных программ. Так, региональным центром по делам молодежи в течение 2013 года было проведено 18 ярмарок по качеству свободных рабочих мест. Управление проведено 5 областных ярмарок, в которых приняло участие более 5000 человек. Жалпы жұмыспен қамту органдарының мәліметіне сәйкес, былтырғы жылы 18 бос орындар және мамандықтар жәрменкесі өткізілсе, ағымдағы жылдың 1-90-ында 2000-ға жуық жас азаматтар еңбекпен қамтылған. Сонымен қатар, облысымыздағы жастар жұмыссыздығының деңгейі 2012 жылы 4,5%-ға төмендеген. Биыл да бұл көрсеткішті азайту басты мақсатымыз, дейді арнайы мамандар тарапы. Жұмыспен қамту 20-20 жол картасы бағдарламасы бойынша атқарылған істер де дөңгелек үстел басында талқыланды. Отырыстың соңында оқу-оқитын жас азаматтардың жазғы уақытын тиімді ұйымдастырып, уақытша жұмыспен қамту мәселелерде назардан тыс қалмады. Жастықтың оты жалындаған жастарға тек қана бағдарлама аясынан алшақ кетпесе болғаны. Мақсат Бесенаев, Ғавиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1-ші қараған телеарнасы. Жасұлан бірыңғай балалар мен жасөспірімдер ұйымының қатары жаңа мүшелермен толықты. Салтанатты рәсім татулық достықтың киелі бесігі деп ұрандатқан нөмірі 15-ші мектеп оқушыларының ант қабылдауынан басталды. Толығырақ тілшіміз Мақсат Бесенаев баяндасын. Ант етем, ант етем, ант етем. Туған елім, жерім, отанымды мақтаныш етуге ант етемін. Ант етем, ант етем, ант етем. Жасұлан қырандай қарышта нық ұстап елімнің байрағын атты тақырыпта өрбіген іс-шара оқушылардың қоғамдық, әлеуметтік, танымдық және шығармашылық қабілеттерін дамытуға бағытталды. Ардақ Абзалбекова мерекелік кешті ұйымдастырудағы басты мақсат озат шәкірттерді бір ұйымға біріктіру деп түсіндірді. Бұл шараны өткізбес бұрын жыл сайын балалардың алдына мақсат қояды. Яғни біз балаларға айтамыз, өздерің тек қана бұл ұйымға өзінің ерлігімен, өзінің ісімен, тәртібімен, оқуыменен үлгі болған балалар қабылданады дейміз. Осы мақсатта балалар біздің талпынып, жылда осы салтанатты жиынға барлық сыныптар қатысуға тырысады. Жас жеткіншектердің елімде бат ойлап тұрғанын көргенде, болашағы жарқын Қазақстан жастарының қатары көбейіп келе жатқанына марқайып қаламыз. Қалалық білім бөлімінің өкілі Ақыл Есенбекова ұйымға енген білімді де білікті оқушыларға құттықтау лебізін білдіре отырып, қадамдарына сәттілік тіледі. Яғни жастарымыз біздің болашағымыздың кілті деген. Ендеше сол болашақтың кілті жастар сіздердің қолдарыңызда. Құрметті оқушылар, алдағы уақытта еңбекте жемісті болып, оқуларыңды тек қана беске оқып, еліміздің үлкен патриот азаматы болыңдар деп тілек білдіремін. Құттықтаймын. Шараның басты міндеті әлеуметтік тәжірибені байыту және дамыту. Тәрбиелік мәнін арттыру болып табылады. Жастарымыздың бойына күш-қуат беретін осындай ұйым құрамына енген мектеп оқушылары да өз қуаныштарын жасырмады. Мен осы жасылан жасқыран ұйым балалар мен жасөспірімдер ұйымына кірдім. Біз болашақта жақсы оқимыз деп жақсы оқимыз. Және де осы елімізге жақсы үлес қосамыз деген ойдамын. Маған осы ұйым қатты ұнады. Бүгін мен өте қуаныштымын. Жасұлан бірыңғай балалар мен жасөспірімдер ұйымы оқушылардың патриоттық сезімдерін оятары сөзсіз. Олардың құрметіне ән мен жырдың шашуы төгіліп жатты. Мақсат Бесенаев, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, 1-ші қараған телеарнасы. Қаламызда соңғы жылдары әсем ғимараттар бой көтеріп, ойын сауық кешендері бірінен соң бірі ашылуда. Осындай кәсіпкерлік нысанның бірі Алтын Сарай мейрамханасы. Шаһардың қақ ортасынан орын алған той ордасы кеше ашылу салтанат кешін өткізді. Толығырақ тілші материалында.
Бірнеше ай үздіксіз құрылыс жұмыстарынан соң бой көтерген ғимарат 19-шы ғасырдың үлгісімен салынған. Ал дизайндық талғамын шетел мамандар жасаған екен. Мейрамхана ұжымы да осал емес тәрізді. Аспазшылары қырғыз өзбек секілді көршілес ағайынның арнайы шақыртылыпты. Өйткені мұнда тек қазақ емес, басқа да ұлттық тағамдардың шаңын шығарып дәмін келтіретін көрінеді. Бұл жерде өзбекский кухня, уйгурский кухня деген бар. Тағы басқа да европейский кухнялар бар. Сіздерді осы Алтын Сарайға шақырамыз, әрқашанда қуаныштымыз, келіңіздер, қуаныштымыз әрқашанда. Қала тұрғындарының сұранысын қанағаттандыратын 300 және 500 адамға арналған мейрамхана әсем әрі жоғары талғаммен безендірілген. Негізінен екі зал жұмыс істейді. Ашылу салтанатына келген қонақтар ғимаратқа ғана тамсанбай, қазақ эстрада жұлдыздарының өнерлеріне де тәнті болды. Ендігі жерде Алтын Сарай атына заты сай болып, халықтың көңілінен шығады деген үміттеміз. Гүлнәзия Мейірханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағай.